Бүгін Сарыөзек гарнизоны әскери полиция бөлімінің жеке құрамы ұлттық киім күнін атап өтуде. Бұл наурызнама Қазақстан Республикасы президентінің, яғни жоғарғы бас қолбасшымыздың бекітілген күн тізбесіне сәйкес бүгінгі күні ұлттық киім күнін атап өтіп жатырмыз. Яғни спорт, ұлттық спорт ережелерімен, ойындармен жалғасып өтті. Асық ату, арқан тарту, кір көтеру, қол сайысымен жеке құрам арасында үздіктер марапатталды. Жоғарғы дәрежеде жеке құрам атап өтті.